Мен бүгін Қаратай Жанғали ағамыздың қара шаңырағында отырмын. Қасындағы Нағима апамыз, сол кісінің жолдасы, мынадай көненің көзі, сақталып келген домбыра бар. Бұл домбыра екеу жасалған екен. Жамбыл Жабаевтың 75 жылдық мерейтойында барғанда екі домбыра жасалып, біреу Ғарифолла Құрманғалиевқа берілген. Біреуі осы шаңыраққа қалай келді? Сіздің қолыңызда осы домбыра соғысқа барып келген домбыра дейді. Осы туралы айтып берсеңіз. Бұл домбыраның сыры сол ертеде 38 жылы Жамбыл Жабаевтың туғанына 75 жылдығына Ғарифолла Құрманғалиевті және менің атам Құбайысты шақырған. Сонда өзі атам өз қолыменен өзі заказ беріп осы екі домбыраны екеуіне жасатқан екен. Тапсырыспенен. Содан бері қарата осы біздің шаңырағымызда тұрып жатыр. Атамыз өзінің көзінің тірісінде бұл домбыраны менен өлеңде айтқан, жырда айтқан, ақындар айтысында да болған. Сонда жүлделі орын алып, Алматыдан солай болып келген. 1975 жылы Жамбылдың 70 жасына, халық ақыны Жамбылдың 75 жасына орай өткізілген мерекеге Алматыға шақырылып. Енді осы Жамбылдың көзімен көріп, сонда жүлделі орын алып келген. Содан бері қарата енді біздің қолымызда. Атамыз енді 43 жылы соғысқа аттанып, содан енеміз осыны өзінің жолдасының ұстаған домбырасы деп, заты деп, алтын деп, көзінің қарашығындай сақтап, баласына жеткізді. Атамыз бұны менен неше түрлі өлең айтты, неше түрлі күйлер айтты. Нарату, санау, малшыған, бұлбұл деген күйлерін тартып, Әмірхан, Қарағаншық деген өлеңдерін, Жантелім деген өлеңдерін тартқан домбыра. Оны кейіннен Ғарифолла Құрманғалиев сол Жантелімді, Қарағаншықты, жаңағы Жантелімді бәрінде сол кісі жалғастырып айтып кел жатты. Халық аузында сияқты қазір бәрі де біледі ғой. Бізден бұрынғы кішкене ертеректе ұрпақтар. Енді сол атамыз соғысқа кеткеннен кейін бұл домбыраны соғыста жүргенде де ол бойындағы дарыны өшпей соғысқа қатысқанда да рухтандырып, сондағы кісілерді алға деп жырын жазған, өлеңін айтқан. Содан кейіннен енді алып жүруге қиын болып, алып кеткенмен кері тапсырып, ауылға қайтатын кісілерден. Содан бері қарата біздің қолымызда. Ұмытып та қалдым. Негізінде енем айтып отыратын, екі барып екі келді деп. Әйтеу аман есен қазір біздің қолымызда отыр. Енді осы туралы бір естелік болсын деп, қайтадан жаңғыртып, мынау балалары бар ғой, несі бар ғой деп, кейінгі ұрпақтар көрсін, естісін, оқысын деген ниетпен Рафқат баламды шақырып, осыған көрсетіп отқан жайым бар. Айналайын, енді осының қалай болатынын сізге тапсырғым келеді. Аз да болса, мақала болса да мейлі шығып, бір қайтадан атамызды еске алып, домбыраны еске алып, өткендердің барлығын дегендей ниетім бар. Ал енді қош келдіңдер. Рахмет апа, мына жаңа айтып отырсыз, Қаратай мен Сартай ағайындылар деп. Мына Сартайын термесі деп барлығы біледі Сартайын термелері. Біз бала кезімізде ауылда Райыс деген атамыз болды. Сартайын термесі деп көп термелері орындайды. Сол ағайындылар ма? Ағайынды екеуі немере. Екеуі көшкіншінің баласы. Ал Сартайын термелерінен білетініңіз бар ма? Орын айтып берсеңіз.
Алқалаған жамағат айт дедің бе қамалап, білгендерің байқарсын айтқанымнан ау шамалап. Рахмет. Міне өздеріңіз көріп отқандай апамыз көзінің қарашығындай сақтап, бұл жалпы отбасына деген үлкен тарихы бар домбыра. Жалпы айтқанда ұлы отан соғысына қартпен бірге барып майданға осы домбырамен аттанған екен. Мұна айтып отырыңызшы, осы домбыра сақталды ғой көпке дейін. Мысалға көп уақыттарда біреулер жаңағы сатасың ба, я бірдеңе ауыстырасың ба деп келушілер болды ма? Ол ертеде енді ол бұндай инструменттер жоқ қой. Сол бірен-саран үйлерде болмаса, сол уақыттарда енді енеміздің, бұл осы уақытқа дейін сақталып келгені енеміздің арқасы. Аты жөні кім еді? Енемнің аты Айсұлу Дәулетияр қызы. Сол атаммен 17 жасында қосылған екен. 5-6 жыл бірге тұрып, осы соғысқа кетіп, жаңағы енем 2 баламен қалып, үлкен баласы 2-де, менің жолдасым, қайным 40-нан толмай, сол көзінің қарашығындай сақтап, апам сөйтіп осы уақытқа дейін әкелді ғой. Соғыс уақытында сол атам бер жібер, мұнда да маған керек деп, сол соғысқа баратын кісілерге бер жіберіп, сонда атам елді рухтандырып, онда да осы домбырасыменен отан қорғауға үлесін қосқан екен. Кейіннен қайып, қайтып келіп өзімізге қосылды. Сол уақыттарда енемнен бұны саудалаған кісілер болған. Саған енді балдарың жас қой, домбыраны не қыласын, тағы да табылар, бір қапшық тары берейін, осыған бересің бе дегенде, енеміз бермей, сол балдар үшін алып қалған. Бұл ескі мұраны көзіміздің қарашығындай сақтап, біздер сол тарта білмесек те, әлі үйіміздің төріне іліп қойып отырған жайымыз бар. Тек енді осы домбыра қайтадан бір жанданса екен деген ниетпенен айналайын Рапқат баламды шақырып, осымен әңгімелесіп отыр. Жаңа енді бана айтып отырсыз ғой, мана айтып отырыңызшы, Ғарипұлы Құрманғалиевтің бір қандай туыстығы бар, жақындығы бар? Ол Құрманғалиевтің туыстығы атамыздың бірінші алған әйелі Мәруа деген Қапыр деген кісінің қызы екен. Екеуі ағайынды ма, Құрманғалиевтің қарындасы енді. Соғыс екен жолдасы атамыздың. Одан 2 бала көрінген, бір ұл бір қыз. Ол деген кішкентайында шетінеп кеткен. Одан қалған Күләш деген, Күләш Қаратаева деген апамыз бар еді. 93 жасында келіп қайтыс болды. Оны осы апам да өлең айтады, өлең шығарады. Бұда осы ауылдың ақыны деуге болады.